Сәлем достар, менің YouTube парақшама қош келіпсіздер. Бұл менің YouTube'тағы ең алғашқы роликім, және мен осы блог арқылы сіздерге пайдалы болғым келеді. Сондықтан да ең алғашқы ролик бұл бізде сүйікті іс туралы, яғни сүйікті ісіңді қалай табасың. Мен өзімнің сүйікті ісімді, яғни өзімнің нишамды, өзімнің жұмысымды табардан алдын өзім қолданған түрлі 5 техникамен сіздермен бүгін бөлісетін боламын. Baby. 2018 жылдан бастап 2022 жылға дейін 4 жыл қатарынан Қазақ ұлттық университетінде мировая экономика мамандығын оқыдым. Бірақтан соған қарамастан мен өзімнің 4-ші оқу жылымда саламды толыққанды өзгерттім, яғни мобилография саласына қарай. Және де осы мобилографияны таңдауда маған түрткі болған 5 түрлі техника бар. Біріншісі бұл кішкентай кезіңнен бастап сен қандай сабаққа қызығасың, соны ойлап көрші. Мысалы, мен кішкентайымнан творчествоға, гуманитарлық сабақтарға қатты қызығатынмын. Техникалық математика, химия, биология, физика деген сабақтар онша мені қатты қызықтырмайтын. Қай пәндерді жақсы көрдім, сол сабақтарға қарай максимально акцент қойып сол жақты дамыту керек. Бізде көбінде мысалы қай сабақтан ақсап тұрсың, сол сабақта дамытса, енді менің ұсынатыным, яғни сен қай сабақта мықтысың, сол сабақта дамытып, сол арқылы өзіңнің болашақ мамандығыңды таңдасам болады. Екінші нәрсе, бұл осы мобилографияны таңдамастан бұрын мен мына бір техниканы жасап көрдім. Бұл техникамен мен Айнұр Тұрсынбаеваның курсына танысқан болатынмын. Яғни ол кісі былай айтты: егер сен бала күнінде қандай бір ойынды қалай ойнайтын едің, сол бәлкім сенің болашақ мамандығың болады. Мысалы, бір құм алайық, иә? Құммен кейбір балалар тамақ пісіріп ойнайды, ал құммен кейбір балалар үй тұрғызып ойнайды. Ал кейбір балалар ол нәрсені тіпті басқаша қабылдауы мүмкін. Мен мысалы ойнаған кезде шахматтың тастарын төбесінен басқарып, өзім бір фильм түсіріп жатқан сияқты ойнайтын едім. Және де әртүрлі кейіпкерлер қойып, фильмге, киноға қатты қызығатынмын. Сол менің, яғни видео түсіруге деген қызығушылығымды сол балалық кездегі естеліктерге қайту қатты оятып жіберді. Және үшінші нәрсе бар, бұл өте қатты менің таңдауыма қатты әсер еткен болатын. Ол бізде 4 дөңгелек деп аталады. Яғни бұл техникада сен 4 түрлі сұраққа жауап беру керексің. Сенің қолынан келетін істердің тізімін жазып шығасың. Мысалы, сурет салу, ойын шығару, видео түсіру, ретуш жасау, монтаж жасау, не болмасам жаңа математикалық қабілетің болуы мүмкін, ағылшын тілін білуің мүмкін, деген сияқты әртүрлі сен қандай нәрселерден табыс таба аласың, иә? Сол нәрселердің барлығын, өзінің қабілеттерінің барлығын жазып шығамыз. Одан кейін сен мына 4 сұраққа жауап бересің. Бірінші дөңгелектегі ол саған қай іс больше ұнайды? Сен оның ішінен, мысалы, 100 нәрсені жазсаң, 100 қабілет, соның ішінен бәлкім саған ұнайтыны 50 шығар, иә? 50-ін шығарып алдық. Одан кейін сенің сол таңдағандарының ішінде қайсысы қоғамға пайдалы? Қоғамның дамуына, қоғамның қажеттіліктерін өтеуге деген сияқты әртүрлі бір пайдалы істерді шығарып аламыз. Одан кейін солардың қайсысы қазір актуальны, яғни қайсысына спрос жақсы болып жатыр, қайсысы қазір өзекті болып жатыр, иә, қоғамда. Мысалы, кейбір нәрселерді қазір жасанды интеллект жауып қалып жатыр. Кейбір мамандықтар робототехниканың, интернеттің дамуымен, ChatGPT-дің дамуымен бәлкім жоғалып кетті, иә? Сол сияқты сол сен жазған қабілеттердің ішінде сондай мамандықтар жоқ па? Қарап тексеріп, яғни солардың ішінде қазіргі спростағы салаларды шығарып шығамыз. Қазіргі спростағы салаларды таңдап шығамыз. Одан кейінгі нәрсе, бізде қайсы қабілеттің ақша алып келеді. Яғни соның ішінен 2-3 шығуы мүмкін, солардың арасынан кезекпен жасап көру арқылы да өзіңнің сүйікті ісіңді таңдасам болады. Мен де дәл осы техниканы жасап, мобилография соңында жеңіп шыққан болатын. Енді бір адамдар болады, мен сияқты бірнеше салаға қызығуы мүмкін. Ол кезде әртүрлі саланы да жасап көруді ұсынатын едім, өйткені сен сол саланы жасау арқылы оның қиыншылықтарын да, оның минустарын да, оның плюстарын да көресің. Сол арқылы сенің өзіңе тәжірибе жинау арқылы ол білетін істеріңнің барлығы сенің болашақ ісіңде көмектесуі мүмкін. Және де мынандай бір заңдылық жоқ та, сен бір іспен максимум жаңағыдай бір 10 жыл жасауың керексің, не болмаса өмір бақи тек бір ғана іспен айналысу керексің деген сияқты жоқ. Негізі нишаны өзгерту норма, оны нормально деп қабылдау керек. Және де сенің 2-3 жыл жасаған ісің бәлкім 2 жылдан кейін саған қызық болмай қалуы мүмкін, және сен ол саланы ауыстыруы мүмкін. Сондықтан осы нәрсені де миымызға енгізу керекпіз.
және өзінің ісін таба алмай жүрген адамдар көбінде өзіне деген неуверенность арттырып алады. Өйткені ананы істеп көреді, ол болмайды, мынаны істеп көреді, ол болмайды деген сияқты. Осы кезде өзіңнің сенімділігіңді арттыру үшін өзіңнің 100 жетістігіңді жазып шық, одан кейін өзіңнің 100 қабілетіңді жазып шық, және сенің қолыңнан бәрі келетінін, барлығы нормально екенін, асықпау керек екенін, және де өзіңнің қалауыңа сай, өзің ләззат алып жасайтын жұмыспен айналысу керек екеніңді түсіну керексің. Мен былай айтатын едім, бәлкім 10 жылдан кейін мен өзімнің қазір жасап жатқан жұмысыммен, яғни мобилографиямен, контент-мейкинг саласымен, маркетинг саласында жұмыс жасағаныма бәлкім 10 жылдан кейін өкінетін шығармын. Бірақтан осы 10 жылдың ішінде мен видео түсіру арқылы, контент жасау арқылы, өзіме өзгелерді түсіру арқылы бақытты болатыным сөзсіз. Сондықтан да хотя бы осы 10 жылда бақытты болайын деген сияқты бір сынымым бар. Қазір өкінудің, қазір асығудың қажеті жоқ. Максимально өзіңе сенімді бол, бәрі нормально. Да, бір адамдардың ризық несібесі ол 18 жасында келіп жатыр, біреулер вообще 10 жасында ақша тауып жатыр. Бір адам 20 жасында, бір адам 30, 40, 50, 60 жасында. Және осы кезде сен басқа адамдардың да автобиографиясын оқысаң болады. Өйткені олардың историялары арқылы сен өзіңе шабыт аласың, мотивация аласың, өзің әлі ешнәрсе кеш емес екенін ұғынасың. Өйткені әрбір адам ол 17 жасында керемет болып кету деген сияқты бір заңдылық жоқ қой. Сондықтан да сенің қазір жасың қаншада бұл маңызды емес. Главное, сен жасап жатсың, ізденіп жатсың, көріп жатсың, әр нәрсені біліп жатсың, осының өзі де маңызды. Және сол биографияларды оқыған кезде сен түсінесің, көп адамдар 30 жасында, 40 жасында, 50, тіпті 60-70 жасында өзінің нақты сүйікті ісін тауып жатқандарын. Сондықтан аспа. Және 5-ші техника бар, бұл сенің идеалды күнің деп айтылады. Яғни сен өзіңнің идеалды күніңді жазу керексің. Бәлкім 3 айдан кейін, 6 айдан кейін, бәлкім 1 жылдан кейін, сол күні сен таңнан бастап кешке дейін не жасайсың, қалай тұрасың, не жейсің, не киінесің, қандай сезімдесің, қай жаққа барып жатсың деген сияқты. Және сол күні сенің айналысатын ісің бар ғой. Әртүрлі әр адамның болашақтағы көретін, өзінің визуализация жасаған кезінде көретін, өзінің миында идеалды күнім деп көретін күнде жасайтын ісі әртүрлі. Сондықтан да сен өзіңнің идеалды күніңді жазасың, сол күні сен немен айналысасың, соны да ойлап көр. Яғни сен болашақ кезде не іспен айналысқың келеді, яғни сен қанша ақша тапқың келеді, сол күні сенің табатын табысың қандай, сен жасайтын жұмысың қандай, сен ол жұмыстан ләззат аласың ба, сен ол күні жасайтын жұмысың саған шабыт береді ме, саған ұнайды ма, соның барлығын жазып шық. Сол кезде сен өзіңнің болашағыңдағы, өзіңнің болашақ кейіпкеріңнің жұмысын көресің де, өзіңе де қазіргі немен айналысу керек екенің туралы бағыт бағдар аласың. Және бір лайфхак, қазір ChatGPT бар, Google бар, және сен өзіңнің қабілеттеріңді жазып, не болмасам түрлі тесттерді тапсыру арқылы мамандыққа, профессияға, қабілетке қатысты, өзіңді тануға қатысты тесттерді тапсыру арқылы анализ жасай отырып, өзіңнің де болашақта айналысу керек өзіңнің нишаңды, өзіңнің сүйікті ісіңді таба аласың. Главное, өзіңнің сүйікті ісіңді таба алатыныңа сенсең болғаны, және де өзіңнің сүйікті ісің, главное, саған ұнайтынына көзің жеткізіп, әр күні сол жұмысқа шабытпен, махаббатпен оянып, сондай күшті сезіммен, күшті настроениемен баруыңа тілектеспін. Және де бұл видео пайдалы болса, лайк басып, өзіңнің ойыңды қалдырып, бәлкім саған көмектескен бір техникалар бар шығар, сол техникалармен бөлісіп, астына жазып кетуді ұмытпа. Және де әрине подписка жасап қойсаң, бұл менің алдағы уақытта түрлі видеоларды шығаруыма керемет бір шабыт болатын еді. Сондықтан мен сенің қолдауыңды күтемін. Менің бұл өзімнің алдағы идеалды күнімде көрген кейіпкеріме сай жасап жатқан кішкентай шақтарым болуы мүмкін. Сондықтан да сені қолдау күтемін. Видео ұнаған болса, мен өте қатты қуаныштымын. Алдағы роликтерде, пайдалы роликтерде кездескенше. Пока!